Мен сасып қалдым мен деген. Жаман састым, біле. Інім, қойшы, ту. Інім. Адресін айтшы. Жаман састым, қойшы. Інім, қойшы. Адресін айтшы деймін. Қойшы, ту, інім, қойшы. Қойшы. Адресін айтшы. Інім, қойшы. Менен бірдеңе шығарғанда не болады, қойшы. Өзім машинамды зорға шығардым, шынымды айтайын. Неше күн жаттым ремонтта. Бүгін уф деп шықтым ғой. Ана біреулер айтты: «Ой, таксиге адам көп, қалада такси жоқ». Ой, шығып такси десем, қаяқтың такси өткен? Қараймын, қараймын, жоқ, жолдың бәрі бітіріп тастапсыңдар. Не бір бәле болып жатыр ана жақта? Мен аттым, не болып жатқан? Бірдеңе болды ғой деймін да, шамасы. Ештеңе болған жоқ әлі. Балдар, қойыңдаршы мен. Билейін, ремень тақпай жатып. Қойшы, жаз. Інім, қойшы. Мен не жазамын мен саған? Інім, қоя қойшы. Ананы жазба, мынаны жазба, не жазамын мен саған? Ана бастыққа барайын ба, бастыққа? Мен жұмыстан шығып Жаңа мен сөйлесіп, бір ұстап жаздым дей салшы, ту. Жазып Мен енді мен не істеймін, ту, машинамды аударамын ба, не істеймін? Зорға шығардым, інім. Ана коробкасын алып салып алған, білесің ба? Иттің азабын көрдім. Неше күннен бері мен машинам, бүгін уф деп шықтым да. Енді мынау ғой енді, мен мынаған запчасть алайын деп шығып келатырмын қазір. Енді не қыласыңдар енді мені? Қойшы. Мына жерде мен мынандай екенін білгенде жоламаймын ғой мына жерге. Өзің мысалы, айтшы, любой адам жоламайды ғой мынандай. Мен білген сасқалақтап қалдым шынында. Ары кетесің ба, ары қарай? Інім, ана жақта жабық тұр. Осы сасып қалдым, інім, қойшы, ту, інім, кешірші, а. Мен айттым, кешірші, а. Бір адамгершілік қылшы мен. Саған да Құдайдан қайтады осы не қылған. Адамгершілік қылсын. Ар жағың қай жақ? Мен ба? Мен өзім адаймын. Бірақ мен анау Жамбылдың адайым.